Ассалаумағалейкум, мен Дархан Абдуахит, Хабар арнасының эфирінде бетпе-бет бағдарламасы. Бетпе-беттің бүгінгі қонағы мәжіліс депутаты Майра Айсина ханым. Студиямызға қош келдіңіз. Сіз үнемі көңіл бөлетін бір мәселе бар, ол халыққа көрсетілетін қызметтің сапасын жақсарту. Осы орайда азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы осы үдеуден шыға алды ма? Егер барды бар, жоқты жоқ деп айтатын болсақ, қандай мәселелерді көтерер едіңіз қазіргі таңда? Енді сіздің айтып отырғаныңыз мынау 100 нақты қадам атты ұлт жоспарының шеңберінде жасалып жатқан жұмыс. Енді мына азаматтарға арналған үкімет корпорациясын айтатын болсақ, бұл енді мына сол 100 қадамның 100-ші қадамы. Оны мен естісеңіз, үнемі халықтың алдында да бәрінде айтып жүрмін, бұл нағыз халықтық қадам деп. Себебі бұл мына кісілердің көңілінен шығу үшін, өмірлерін жақсарту үшін жасалған нәрсе. Оны енді білесіз, бұл елбасының тапсырмасы. Бар мынау қанша мемлекет тарапынан халыққа қызмет көрсетіліп жатыр, соның бәрі де бір терезе қағидаты бойынша жасалсын деген сондай алдымызға талап қойған. Сол себептен біз мына осы корпорацияның құрылғанына үстіміздегі жылдың 11 сәуірінде 2 жыл болады. Енді алдымызға бүгінгі дейін қойған көп мәселенің бәрі шешілді деп айтуға болады. Енді 100% деп айту қиын шығар, бірақ соның 90%-на дейін шамасы бәрі орындалып келеді. Себебі мына оны корпорацияны құрған кезде 4 мекемені қостық қой. 4 мекемені қосқанымыз, ол ең бірінші мынау бізде қазір елімізде 2 миллионнан астам зейнеткерлер бар. Солардың қамын ойладық. Себебі олар бұрын сол зейнет ақыны, мынау жәрдем ақыны бәрін дайындайтын орталық сағат 9-дан 12-ге дейін ғана істейтін, одан кейін 2-ден былай қарай олар сол құжаттарды дайындау үшін жауып қоятын. Ал енді көп адамдардың уақыты жоқ қой, 12-ге дейін келе алмай, 2-ден кейін келсе қалай болады дегендей. Сол себепте оны қостық. Екінші жағынан тағы бір үлкен мәселе халықтың онша көңілінен шықпай келе жатқан, ол мынау жер мәселелері және мынау жылжымайтын мүлік мәселелері. Соның бәрін осы тағы да сол халыққа қызмет көрсету орталығы сол төртеуін қостық та, енді оның қосқанымыз корпорацияның филиалдарының істеп жатқан тиімділігі халыққа ол сағат таңғы 9-дан кешкі 8-ге дейін жасайды, және сенбі де жасайды. Мынау үзіліс те жоқ оларға мынау түс кезінде. Себебі ол халыққа тиімді болсын деген. Ол бір жағынан, екінші жағынан мынау тапсырылатын құжаттарды азайттық. Көп нәрсе қазір құжаттың қажет емес әкелуге. Себебі мына бар орталықтардың, министрліктердің өздерінің ақпараттық жүйелері бар. Солардың бәрін біз интеграциялауымыз керек. Соны қазір жасап келе жатырмыз. Қазір бүгінгі таңда шешілмей атқаны сол. Себебі олардың деңгейі кішкене төмен, оны жетілдіру керек. Сол мәселемен айланысып жатырмыз. Бұл үшін қанша уақыт керек жалпы? Енді оған қалай, енді мен ойлаймын, оған қаражат керек. Бір жағынан, себебі мына корпорацияны біз құрған кезде, 4 мекемені қосқан кезде бір тиында бюджеттен ақша алған жоқпыз. Сол өздерінің бұрынғы қаражатымен келе жатырмыз. Сол себепте бүгінгі таңда тағы бір шешілмей келе жатқан мәселе, ол мынау сол орталықта мына қызмет көрсету орталығында істеп жатқан қызметкерлердің жалақысы өте төмен. Соны да шешеміз. Енді осыны алға қойып келе жатқан мәселелер сол. Және тағы айтып кету керек, бір барды бар, жоқты жоқ деп айтып отырсың ғой. Сол себепті айтып жатқаным сол. Көп мәселе шешіліп келе жатқанменен кейбір мәселелер сол қаражатқа байланысты шешілмей келе жатыр. Оның тағы бір шешілмей келе жатқаны ол интернет. Интернеттің күші жоқ мына жергілікті жерлерде. Сол себепте сол жергілікті аймақтардың мына ақпараттық жүйелерін біз интеграция жасай алмай отырмыз мына орталықпенен. Сондықтан сол мәселеге қазір көп назарды соған бөліп отырмыз. Енді цифрландырудың аясында бұйыртса интернет жақсарады деп отырмыз ғой. Бұл айтып кетсек былай, мына мемлекеттің тарапынан бүгінгі таңда халыққа 746 мемлекеттік қызмет көрсетіледі екен. Соның бүгінгі таңда 621-ін нақтылап айтсақ, соның яғни 83% осы корпорация арқылы қазір беріліп отыр. Ол бір терезе қағидаты бойынша. Сол себепте халықтың жағдайын жақсартуға өте жақсы. Себебі халық көп нәрсені қазір үйде
үйде де отырып ала береді мына электронды түрде. Және кейде біз айтамыз ғой, электронды түрде алуға болады деп. Енді қазір әгі қолында отырған телефон бар ғой, сол телефонмен ала беруге болады. Соны үйде отырып SMS-пенен қазір ана біз кезінде сол осы корпорацияны құру кезінде айтқанда бізге ешкім намбабет, мына ана баланы дүниеге әкелсе сол ауруханадан шықпай тұрып қай жерде тіркелгені, баланың қай балабақшадан орын алғанын біледі деп айтқан, соңынан болшыт, қазір енді соны жүйеге асырдық. Енді бір көңілімізден шықпай отырғаны ол жер мәселесі. Біз осы корпорацияны құрған кезде халыққа айтқанбыз, геосистема жасаймыз деп. Ол деген үйде отырып қай жерден жер алғын келет, соны мына компьютерде отырып өзің табаласын деген. Ашық болама сонда ақпарат? Ашық болады солай. Енді оны мен ойлаймын осы бір екі жылдың ішінде, келесі жылдың аяғына дейін оны жасаймыз деп отырмыз. Негізі ондай ақпараттар бар, бірақ ол бар, соның жұмысы. Әрбір әкімдіктің сайтында бөлік-бөлік, сіздер? Ол әкімдіктерге байланысты, мынау ауыл шаруашылығының министрлігіне байланысты. Сол себептен енді өздеріңіз көріп отырсыздар, мынау күні кеше оңтүстік Қазақстанға барып келдік. Бір ғана жерді, участокты, соны бірнеше адамға берген ғой. Сондай болмау үшін біз енді қазір қассат дегенді жібердік. Содан мына жер бәрі алақандай көрініп тұр. Сол себепте соны қазір біз компьютерлендіріп цифрлық Қазақстан деп жатырмыз ғой. Сол бағдарламаның шеңберінде бұл мәселені шешеміз деп отырмыз. Алдағы мақсат интеграция жасау дедіңіз, жаңағы бүкіл жүйелерді ықпалдастыру. Ықпалдасқан жағдайда толыққанда нақты не өзгереді? Мысалы айта аласыз ба, біздің ұмтылып отырғанымыз қайда? Олай болатын болса, көп құжаттарды біз адамдарды жүгіртпейміз. Ана шенеуніктің, мына шенеуніктің көз қасқабағына барып, қарап, көңілін тауып, сен маған мынаны тауып бер деп құжат жинамайды. Алатын құжаттарын бәрін сол корпорацияға келіп, бір жерден алатындай қылып, сондай қылып отырмыз қазір. Енді әлі де ол болмай отыр. Мына және халықтың өзі де көп нәрсені білмейді. Мына кеше біз осы Нұр Отан партиясында өзіміздің эксперттік тобымыздың отырысын өткіздік. Сол жерде мына аймақтарда адамдар сұрап жатыр, мына қазір мектеп басталады келесі оқу жылы, сонда тағы адресный справка деген бір пәле бар, соны әйтеуір қай жерге бармасаң сол справканы сұрайды. Ол құжат керек емес қазір, себебі бәрі интеграция жасалған қазір. Соны сол не, бір жерде отырып сол неден компьютерден ала береді қазір корпорацияның адамдары. Бірақ мына оқу орындары оған қарамайды да, келген ата-аналардан бір сұрайды, балалардан екі сұрайды, өзін бірін бірі жүгіртіп қояды. Сол себепте ең бірінші бүгінгі біздің алдымызда бәріміздің тұрған мақсат ол халқымызды үйретуіміз керек көп нәрсеге. Себебі мына өзіңіз білесіз, мына цифрлық Қазақстан деген бағдарламаның шеңберінде цифрлық орталық аштық осы Астанада, күні кеше осы бір айдай болды. Енді ол жерге барсақ, кісілер өздері алғылары келмейді де, оларға көрсетіп отырған қызметкерлер бар, осылай осылай жасаңыз деген. Соны мойындамайды ғой, сендер жасап беріңдер деп үйреніп алған біреу жасап беруге. Мен ойлаймын, осы жағынан біз өзіміз атсалысуымыз керек, білімімізді, біліктілігімізді жетілдіруіміз керек. Сол себепте мына аймақтарға да, акиматтарға да, жергілікті жерде комиссияларға бәрін айтып атқанымыз сол, халыққа жеткізіңіздер, айтыңыздар, көп нәрсені ешқайда бармай, ешкімге жалынбай, сол мына орталықтарға бармай, үйде отырып қана соның бәрін алуға болады деп. Соны білмейді ғой халық. Кәдімгі орталықтың өзіне бармай, үйде отырып қызметтің қанша түрін алуға болады? Оның мына бүгінгі таңда бүгінгі таңда 315 қызметті сол телефон арқылы алуға болады. 50%-дан астамы. 50%. Және әгі кейбір кезде біз айтамыз ғой, ең бір адамдардың керек нәрсесі мына тұрғылықты жер бойынша тіркелуге тұру. Оны да қазір бүгінгі таңда 2 минуттың ішінде өзі үйде отырып алуға болады. Оны ана неге орталыққа баратын жөн де жоқ. Және мына кейбір кезде айтады, мынау ЭЦП дейміз ғой, электронды цифрлық қолтаңба, сол керек деп. Оны да бүгін мына 30 қызмет SMS-пен алуға болады, ол даже ЭЦП-нің де керек емес. Міне сондықтан біз қазір сондай жақсы дәрежеге, неге деңгейге жеттік, бірақ соны халық білмейді. Соны халыққа жеткізуіміз сол бәріміздің міндетіміз бүгінгі таңда. Ал негізі қарастырылып отыр ма әлгіндей, мысалы мекенжай анықтамасы секілді құжаттарды сұратпай-ақ халықтан?
ол қарастырылған, ол бәрі бар, бірақ іс жүзінде соны адамдар өздері дұрыс пайдалана алмайды. Менің айтып отырғаным сол. Сол себепті халық оны білу керек. Түсінікті. Енді осыдан 10 жыл бұрынғы, 15 жыл бұрынғы жағдаймен салыстырсақ, әлдеқайда жақсы. Біз өзіміз барып жүрміз халыққа қызмет орталықтарына. Бірақ сіз дегенмен де кейбір мәселелерді жиі көтересіз. Депутаттық сауалдар жолдайсыз, айтасыз. Бірақ айтылғанмен қандай мәселелер шешіліп жатыр, шешілмей жатыр? Біз енді бұл мәселе болғанда қазіргі таңда мына мамандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтарын ашу ол бір үлкен мәселе болып тұр. Себебі бүгінгі таңда 14 бар, екі мекемеде, мына Орал мен Атырауда жоқ қазір. Себебі енді қазір екінің бірінде машина бар, бір емес бірнеше машина бар. Сондықтан соны адамдарды жүгіртпей, сондай мамандырылған орталықтар қажет. Бірақ мына ішкі істер министрлігінің жағынан онша сондай бір жақсы ынта көрсетпей отыр. Біз соны үнемі мына партияның площадкасында да, парламентте де айтты. Енді олардың өздерінің бір нелері бар шығар, білмеймін. Енді немен байланысты екенін, мына күні кеше мен тағы оңтүстік Қазақстанды айта бердім, себебі жуырда ғана барып келдік қой. Соны Түркістан қаласына барсақ, мына орталықта сол мамандырылған орталықты ашамыз деп бәрін дайындап қойған қой. Үш ай дайындалып, 34 адам дайын тұр мына корпорация жағынан. Ал мына РЭУ дейді, ол анау сол ішкі істер министрлігінің несі бөлімшелері. Олар көшпейміз деп отырып алды, басқа өзіміздің немізде отырамыз деп. Ол енді дұрыс емес, ол мүлдем дұрыс емес. Халық келгесін бір жерден алу керек ол нені. Министрліктерде мына орталық атқару органдарында олар да жаңа-жаңа үйреніп келе жатыр көп нәрсеге. Мына интеграция деген өздерінің мына ақпараттық жүйелерін бірге қосқылары келмейді. Ондай да бар. Сондықтан осы арпалысып келе жатырмыз енді осы мәселеменен. Бірақ осы бар площадкаларын бәрін пайдаланып, мәжілісте де айтылып жатыр, сенатта да бұл айтылып жатыр. Және осы ұлттық жоспардың жүз нақты қадам атты, оның да комиссиялары бар. Соған да шақыртамыз адамдарды. Және мына премьер-министрінің орынбасарының жанында, Жұмағалиевтің жанында ведомствоаралық комиссия бар. Соған шақыртамыз, соныменен сол мәселелердің бәрін қазір шешуге тырысып жатырмыз, шешеміз деп ойлаймын. Алыстағы ауылдар бар, аудан орталықтарына шалғай жатқан мысалы. Оларға енді қазіргі кезде мобильді біздің нелер, топтар бар, солар барып жүр. Енді әрине, ол жерде де көп нәрсе адамға байланысты. Мобильді топтар дайын тұр баруға, бірақ келген кезде бар халыққа соны жеткізбейді, осындай мобильді топ келе жатыр деп. Соны біреу естейді, біреу естімейді. Естігендері сол қызметті алады да, естімегендері қалып қояды, соны кішкене көңілдерінен шықпайды. Ол бәрі мына ауылдық әкімдерге байланысты. Себебі мобильді топ бара жатқан кезде оларға хабарлайды, осындай кезде келет дегендей. Сонда халық дайын тұру керек, қандай құжат керек екен. Алдағы уақытта бұйыртса цифрландыру аясында интернет қосылатын жағдай болатын болса, мобильдік топтарында қызмет қажет. Ол енді ол тек қана мына бұл қызмет көрсетуге ғана байланысты емес. Бұл жаңа 4-ші деңгейдегі бюджетті кіргіземіз деп отырмыз ғой біз қазір. Себебі мына ауылды жердегі әкімдердің өздерінің бюджеттері болады дегендей. Оларды енді казначейство мен өздерінің бір нелері байланыстары болу керек. Ол үшін сол компьютердің күші жетпей отыр қазір. Соны жетілдіруге қазір бар осы мемлекет болып атсалысып жатырмыз. Мен ойлаймын, оны оған да қол жеткіземіз. Ауылды жерді адамдарда қазіргі таңда. Бірақ мына мен айтып отырмын ғой, телефонмен де алуға болады. Сол себепті қазір телефонсыз бізде Қазақстанда адам жоқ сияқты өзі. Сондықтан мен ойлаймын, осының бәрін әгі осы істеватқан жұмысымызды бәрін сол кісілерге жеткізсек, оларды өздерінің де сана сезімін қосып, өздері де ынта білдіріп жатса, мен ойлаймын, көп мәселе шешіледі. Ұлт жоспарында нақты көрсетілген біздің бой түзейтініміз Канаданың Канада сервис деген компаниясы бар, Австралияның Централинк деген мысалы компаниясы бар. Осы үлгіге сәйкес бізде қызмет етуіміз керек делінген. Жалпы біз осы деңгейге қаншалықты көтерілдік?
ұзақ жол дейтін болсақ, осы ұзақ жолдың қай тұсындамыз? Ал енді бұл басқа елдің тәжірибесін айтатын болсақ, біз шынында да мына Канадаға бір топ барып келдік. Адамдар осы корпорацияны құрар кезде барып көріп келдік. Дегенмен енді олар әрине алға кетіп қалған. Бірақ мына қызмет көрсету орталықтарының деңгейіне қарайтын болсақ, біздікілер әлдеқайда алды екен. Және олар айтады, біз баяғыдан бері жасап келе жатырмыз, енді қазіргі таңда қаражат жоқ. Оларда да сол бір үлкен мәселе, ол мына интеграция, ақпараттық жүйелерді қосу, оларда да сол. Ол және олардың да енді бір деңгейге келді ғой, енді оны ары қарай да жетілдіру керек. Сол себепті бізде дейді, қазір оған қаражат жоқ. Сендер жаңа ғана бастадыңдар, сондықтан сіздерде көп алға жылжып кетуге мүмкіншіліктерің бар деп отыр олар бізге. Енді мына Австралияны алатын болсақ, оларда мына қызмет көрсету, бізде қазір ендігі төрт мекемені қосқанменен олар әрбірі өзінің несінде отырады ғой, мекемесінде. Оларда бір жерде мекеме бәрі. Бізге енді ондайдың қажет жоқ деп есептеймін. Себебі мына Эстонияның қазір жуырда біз осындай семинар өткіздік осы жерде. Сонда олар келгенде Эстония айтып отыр, біз де дейді сол орталықтарды жақсылап салдық, бірақ енді олармен не істейтінімізді білмейді дейді. Себебі бар мемлекеттік қызметті бәрін электронды түрде көрсетеді, ондай орталықтың қажеттілігі де жоқ. Сол себепті мен де айтам, қазір бізге бір жерден бәрін, бар мекемені бір жерден шығарып, сол қайта мекемелер соны қайта құрылыс жасап, соны сүйтетін шаруа жоқ. Біз осыны ғана пайдаланайық. Кім білет, бір-екі жылдың ішінде ол орталықтар керек бола ма, керек болмай ма? Интернет арқылы жасалуы мүмкін. Интернет арқылы. Эстонияда қалай сонда? Олар электронды. Адам бармайды орталыққа? Адам бармайды. Оларда мына бәрі мына телефонда. Телефонмен, үйде отырып компьютермен, және олар көбі шетелде жүрсе де сол қызметті ала береді сол телефон арқылы. Сол біз де енді соған келе жатырмыз. Мына цифрлық Қазақстан деп жатырмыз, соның шеңберінде мен де ойлаймын, біз де сондай деңгейге жетеміз. Бірақ халыққа байланысты. Сіз тағы бір үлкен істің басы қасында жүрсіз, әйелдерді бизнеске баулу. Қаншалықты сәтті орындалып жатыр бұл жоба? Ол енді бұл жоба болғанда біз 2013 жылы Нұр Отан партиясы айтты маған, бір осындай эксперттік топ құрайық деп едік, әйелдерді қолдау деген қалай қарайсыз, мынау сайлау алды бағдарламаны орындауымыз керек дегендей қылып. Жарайды деп тәуекел деп сосын ақша іздедік қой, енді мынау ауылды жерге әйелдерді үйрету қалай болады дегендей жан жақты қарастырып, жасыл технология деген коалиция бар, солардың балаларға несіне жүгіндім, енді осындай қалай біз осы жұмысты жасақ. Соны ауылға шығамыз, біз ең бірінші әкімдерге бардық ақылдасуға, Алматы облысы менен мына Ақмола облысына. Себебі бұларды алғанымыз, мына экспо өтіп жатыр, өтейін деп жатыр ғой, соны ойладық. Енді экспоға бізге қаншама адам келейін деп жатыр, шетелдің адамдары келейін деп жатыр, олар енді жай келмейді, қалталарында тиын тебен болады, оны алып қалу керек қой. Сол себепте оларды тамақтандыру керек. Тамақтырғанда жай тамақ емес, мына біздің өзіміздің ұлттық тағамдарды жасасақ қалай болады дегендей, сол әсіресе осы Ақмола облысына ойладық енді. Себебі әйелдер, бір жағынан оларды бизнеске тартсақ, іске үйретсек, екінші жағынан олар да өздеріне тиын тебен таба ма дегендей, жаңа сувенир анау мынау жасау керек қой. Сол себептен бізге әкім, облыстың райондардың әкімін жинап берді, оларменен сөйлестік, сосын ауылдарды белгілеп алдық, қай жерде көп әйелдер бар, үйде отырған, ештеңе істей алмай отырған әйелдер, бала шағаны бағып отырған әйелдер деп. Содан солай белгілеп алдық 20-20 ауылдан. Соны сенбі жексенбі, енді басқа уақытта уақыт жоқ қой, жұмысымыз бар, сол сенбі жексенбі барамыз, әйелдерге айтамыз, жиналады, оқытамыз, түсіндіреміз, мынау жеке меншікті қалай жүргізеді, бизнес планды қалай жазады дегендей. Содан кейін заявка жинаймыз да айттық оларға, жақсы осыған қатыссаңыздар, жылдың аяғында 10 грант береміз деп. 10 грант болғанда 4000 доллардың көлемінде грант бөлінеді.
Соған мына бүгінгі таңда енді 9600 әйелді оқыттық, 140-тай ауыл мекенде болдық әйелдерменен кездесіп. Соның 600-ді бізге сол әгі өздерінің бизнес пландарын жазды. Онда жазғанда онша білмейді ғой, бірақ біз өзіміз жетілдіріп, өзіміз көмектесіп, сонымен бүгінгі таңда 41 әйел грант алып, қазір әп-әдемі жұмыс істеп келе жатыр. Және алдымызға қойған тағы бір мақсат, ол мынау ауылдың деңгейін көтеруіміз керек, ауылдың мәдениетін көтеруіміз керек. Жаңа технологияларды апарсақ, олар әлде қайда соның бәрін пайдаланып, елде не болып жатыр, мына әлемде не болып жатыр, соны білетіндей. Және ана экспоның жанында өткіздік біз былтыр бар жұмысымыздың. Енді жыл бойы республикалық жарысты өткіземіз де, жылдың аяғында әйелдерді жинап тапсырамыз. Соны экспоға апарып, экспоның төрінде жасадық біз былтыр осының бәрін. Біздің енді басқа әйелдер, енді оны білмеген әйелдер келіп таңғалып атса, біздің апарған әйелдер оған онша таңғалмайды, себебі оның бәрін біз көрсеткенбіз. Осыған қарап, сіз ауылда бизнес жүргізуге болады дегенге көз жеткіздіңіз бе? Көз жеткіздік. Бүгінгі таңда сол 41 әйелді айтып отырмын ғой, грант алған, бәрі бүгін жұмыс істеп жүр. Кеше осы 6-шы жыл біз бастадық осы республикалық сайысты. Сонда келген әйелдердің өздері айтып отыр. Мына көп жерге бармай ақ қояйын, бізде мына осы Ақмола Қарағанды облысында поселок Молодежный деген бар. Сонда Шолпанай деген, Турдышева деген сол теплицасын жасап, сол өнімдерді шығарып, бүгінгі таңда тек қана біздің грантты алып қана қоймай, қазір 1 гектар жер алып, оған уже кредит алып жатыр. Біздің үйретіп атқанымыз ол жай ғана тегін ақша беру емес, сол ақша бергесін әйелдер үйреніп алады да, кейін жүрексінбей кредит алуға жарайды. Мынау мемлекеттік тарапынан болып жатқан бағдарламаларға қосыла береді. Ақша дегеннен шығады, бұл қаражаттың бәрі шетелдік гранттар, иә? Жаңағы 9000 адамды оқыттық дедіңіздер, соның ішінен 40 әйелге бердіңіз, ал егер қаражат болса, одан да көп болуы мүмкін. Одан да көп болуға болады, енді мен сол мемлекеттік органдарға... Біздің отандық кәсіпкерлер, бизнесмендер қолдауға қаншалықты талап? Мен айтып отырмын, мен осы әрдайым осы біздің қандай қорлар бар, министрліктер бар, бәрін жинап алып айтамын осыны. Қайбір оңғаннан айтып отырмыз, біз Кока-Кола деп. Сондықтан сендер неге осыны бермейсіздер? Берсеңіздер, біз сол жұмысты дұрыстап егереміз ғой деп. Оған енді қазір осы министрліктер соны баспай отыр. Олар кредит деп береді. Кредит деп берген өте қиын ауылдағы әйелдер қорқады алуға ақшаны. Оны қайтара ала ма, қайтара алмай ма? Және залог дейміз, залогы бар. Залогқа немене қояды? Өздерінің бір жалғыз үйі бар, бір жалғыз сиыр бар. Соны қоя ма? Қоя алмайды. Сол себептен олар жүрексінеді. Ең бірінші адамдарды үйретіп алуымыз керек. Сол бейімдеп, сол бизнеске бақ әйелдердің қолынан бәрі келеді. Ол үйінде бәрін жақсы. Енді ол үй деген не? Ол үй деген бір кішкентай мемлекет қой. Сол үйінде кішігірім өзінің мемлекетінде өзі ие болып отырса, бәріне өзінің білімін, біліктілігін бәрін жұмсап отырса, неге ол ауылға, районына, облысқа, оны қалды республикаға неге өзінің үлесін қоса алмайды? Қоса алады. Сол себеппен мен ойлаймын, бүгінгі таңда біз әйелдердің, сонда үйде отырған әйелдердің потенциалын әлі дұрыс қолданбай келе жатырмыз. Сондықтан біздің алған ұранымыз ол әйелдерге іс, елімізге табыс. Жақсы, түсінікті. Біздің студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге үлкен алғыс айтамыз. Рахмет. Алдағы мерекеңіз құтты болсын. Рахмет. Сонымен бүгінгі бетпе-бет бағдарламасы тәмам. Сау болыңыздар.